Шымкенттегі Абай кітапханасында жас қалам иелері жазушы ақын Атамбек Наурызбен кездесті. Басқосу кеш киесінің 60 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылды. Рухани жаңғыру ұлттық кодты сақтауды негізге алғандар елбасы мақаласын қолдау пікірлерімен бөлісті. Отты ой, отты шығармалармен кеңінен танылған жазушының журналистикада да өзіндік қолтаңбасы бар. Атпал азамат жазған дүниенің қадірі кете жазаған тоқырау жылдары ұлт идеологиясы үшін бар күшін сарп етті. Шымкент келбеті оңтүстік Қазақстан газеттерінде талай жыл талмай еңбектенді. Қаламгер қатарластары кешегі әдебиеттің қиындығын бүгінгінің мүмкіндігімен салыстырды. Оқырманды терең ойға жетелейтін татымды дүние жазуған дед. Бас қосып отырған жиынымыз сол бір әдемі қаланың, көрікті жасыл қаланың мерекесінің бір баспалдағы. Яғни бұл жерде жеке адамның, мәселен, менің 60 жасқа толған мерейтойымның шегінде ғана емес, барлық ойлы, мазмұнды сөз тыңдағысы келетін, сондай бір шуақты әндер естігісі келетін, көңілді күйлер тыңдағысы келетін адамдардың бас қосуы деп есептеймін. Тұла бойы тұнған өнер, осындай тақырыпта өрбіген кеште ақынның кітаптарымен жазған туындылары талданды. Жастарға берер тағылымы мен тәрбиелік мәні айтылды. Жиын қос буынның әдебиет саласы бойынша тәжірибе алмасуына жарады. Бүгінгі Атамбек Наурыз атамыздың шығармаларын оқуға көбіне кеңес береді. Оның шығармаларын оқу тиімді, өзімнің көңіліме жайлы, жаттауға да ыңғайлы өлеңдер. Бүгін сол жетекшіммен бірге осында Абай кітапханасына келдім. Бірнеше прозалық және поэзиялық кітаптың авторы Атамбек Наурыз туындылары терең ойлы, кең мағыналы. 60-ты алқымдаған ақынның өлең жырлары кез келген жас қаламгерге өмірлік азық. Дана Мырзахадар, Перизат Биназарқызы, Абай Құралбаев, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.